Мен өзім 9 ағайын дедім. 2 аға, 3 інім, бір қарындасым, сосын 2 қарындасым болды ғой. Соны 2 ағам, 3 інім, бұлар қайтыс болды. Қазір бір інім бар тек, мына Ақтауда. Сосын енді мен осы ес білгесін барып, мына үлкен ағам шаруада болды. Сол шаруадан 58-59 жылы болды шаруада. Мен соған аздап көмектестім. Сол көмектесіп жүргенімде ол бөлек шығып кетті, отар алып. Сосын мен сол жерде, мен де отар алып қалдым ғой, бір отар қой алып. Ол уақытта қой ғой енді, өндіріс жоқ, басқа қойдан басқа. Сол отар алып алған жылы, 59 жылы күзде мені армияға шақыртты. 59 жылы декабрьде армияға кеттім. Тот Свердловск дейтін жерге бардым. Содан 59 жылы кеткеннен кейін 63 жылы армиядан келдім. Күзде. Ол уақытта жаңағы біздің мына Астығы неге Атырауға пойыз келеді, бері қарай келмейді ғой. Сол Атырауға әрі қарай 1000 километр жерге босатамыз бір ай бұрын деп сөйледі. Бізді бір ай бұрын ноябрьде босатты ғой. Бір ай бұрындағысы жаңағы біз 4 жылға жақын жүрдік енді. Свердловскіде. Мен Свердловскіде сол жаңағы стройватта болдым. Стройватта құрылыста болдым. Содан 63 жылы декабрьде келдім. Әке шешем үйде, ол бөлек үй, әкем, екі ағам да бөлек үй. Бәрі де әрбір өзінің жұмыстарымен кеткен ғой енді. Үлкен кіші ағам тракторист болды, үлкен ағам зоотехник болды. 63 жылы мені бір, енді ол уақытта жұмыс жоқ, қойдан басқа бір қойшыға тінге жіберді. Сол 63 жылы мен сол тіннен тін болып жүріп, бір отар мал алып кеттім, тоқты алып кеттім, қозы алып. Сол кеткеннен мол кеттім, бірақ шаруам жақсы болды. Мен грамотты алдым, жаман значокторын да алдым, ақшалай сыйлықты алдым, радио да алдым сыйлықтай. Сосын 94 жылы жаңағы приказ шықты ғой. 55-ке келген ара пенсияға шығады деген. Как раз 94 жылы мен пенсияға шығып, 95 жылы осында келдім. Көшіп. Сол жатқаннан жатырмын мен. Әкем 72-де қайтты. Шешем 92 жылы қайтты. 92-де, иә. Мені біздің мына біз өзіміз бұлай күйсіз болған жоқпыз, ертеден күйлі болдық. Менің әкем дейтін жаңағы соғысқа бармай, бір аяғынан ақсап қалып, содан ол молдалық құрды, бала кесті, 5 қала шықты. Ал шешем қажарлы болды, солардың үйлестіріп отыратын әкемнің тапқанын. Содан 50 жылға дейін, бізде 50 жылға шейін ұн болған жоқ. Жаңағы сол 5 қаладан жүгері тарып бірдеме әкеліп соны нетеді ғой. 50 жылы шешем тора Шевченкінің бер жағында Сартас дейтін жері бар ма? Содан түйеменен ұн әкелді ғой. Түйені жалдап. Жаңағы өзіңнің жекеменшік түйе болса, үстіға барсаң, үстіне жаймасы өзіңдікі болады. Әншейін. Сонда 3-4 адам болып қостанып, соған да тасып сөйтіп те күнелтті ғой. Енді ол уақытта жағдай қиындау, шыңыр көлік жоқ. 50 жылы бір полуторка дейтін машина келді. Ақтөбе-Үштағанға. О да жаңағы жүре алмай, осы Ақтөбе-Үштағанның арасында мектепке бала тасыды ғой. Соны сөйтіп күн өтіп соған бері қарай кеттік қой. Сосын мен мына 55 жылы келгесін, сосын мына балдарым бәрі де осы арадан үйленді. Қыздарым да кетті, 6 қызым да, 6 балам да бәрі де үйленіп, қазір жақсы. Бәрі де семьялары бар, жақсы. Сол қайтқан тумаластарымның бәрінің де орны бар, балдары бар. Жақсы. Бәрі де. Сосын енді жаңағы айтып атқан бір балам, мына қазір мына Дәурен дейтін балам неде, Өзенде. Сосын екі балам, екі қызым мына Жетібайда, бір балам Ақтауда, Сәкен дейтін. Бәрінің де семьялары бар, бәрі де жақсы тұрады. Былай семьяда, нелерде бәрі де үй тұрмыстары бәрі жақсы, өте жақсы тұрады бәрі де. Сосын мен мынау қазір ғана қолымдағы бала Шынтас дейтін, сосын мынау қасымдағы Отау Бейсенбек дейтін бала, мынау келінім сұрап отырған. Ауылдың тіршілігі жақсы ғой. Бұрынғымен салыстырғанда көп жақсы. Қазір енді мына айтыр осы баяғыда мына ертеде отырғанда бірімен бірі байланысып, бірімен бірі қыдырып отырып нетіп жүретін еді ғой. Бірақ ондай қыдырыс не қалды. Баяғыда шалдар түстенеміз деп қыдырады. Жаңағы әйелдер сол шай ішеміз деп қыдырып сөйтіп біріне біріне ететін еді ғой. Қазір ондай жоқ. Бірақ тұрмыстары жақсы. Бәрінің де қазір енді. Амандасып келіп тұрады, келіп тұрады, бәрі де келіп тұрады. Şu балдарым менің келіп жатыр ғой, тона неден Бұқырдан келіп жатыр, Жетібай өзенінен келеді. Мына неден Ақтаудан келеді. Бәрі де келіп жатыр. Құдаларым бар, бәрі Ақтауда, Жетібайда, өзенде, неде. Бәрі де келіп тұрады олардың мен. Өздері келіп көрісіп тұрады маған. Енді қазіргі солардың барлығынан да жас үлкен мен ғой енді. Қазір 84-темін. Иә, қайта Аллаға шүкір, кішкене әйтеуір мына нем сау кішкене, көкірегім сау. Ауылда менен үлкен қарт жоқ. Бір ағай бар, бір құда бар сосын. О шалдар қазір үйінде жатыр бәрі де. Мен көпті көрдім, баяғы ертедегі үлкен кісілерді де көрдім, бәрін де көрдік қой біздер енді. Мен мал баққанда мен қой бақтым. Кәдімгі қой баққанда саулық қой, мен қоздатып нетіп жақсы өндіріс бердім, жақсы. Жүннен де, қоздан да, бәрінен де жақсы бердім. Енді жаңағы менде сол барлық нелері бар енді. Солардың неткен мақтау, неткен грамоттары бар, нелері бар. Бер жағында сол балдарым көмекші болып, сол малға бір қатар кейбіреулері көмектесті. Бірақ балдарым бәрі оқуда болды, интернатта болды, мына өз балдарым. Соған енді көп балдар нете алмады ғой. Менің шешем, баққа осы балдарымды жасында баққан шешем. Менің шешем дейтін өте тәртіпке қатал қарайтын. Балдарды, қыздарым болсын, балдарым болсын, бәрін де жақсы тәртіпті, тәрбиелі, жақсы осы өнегелі заттар үйретіп кетті. Алаша оқитын, ыршық үйрететін, жаңағы басқа не дүниенің бәрін жасайтын. Мына қыздарым бәрін біледі түгел. Мен 1939 жылы 3 октябрь күні тудым. Кемпірім де 3 октябрь күні туыпты. Қайдан білейін бұны? Менің балалық шағым қалай өсті, жаңағы айтып отырған ғой, мен мына сол 46 жылдан бастап есімді білдім ғой. Иә. Сосын енді оқыдық. Ол уақытта осы оқудың да жағдайы шамалы. Баяғы армиядан келген бір жаман солдаттар берді бізге оқуды. 47-ші, 48-ші жылдары, 49-шы жылдары ақсақ, тоқсақ бірдемелер берді бізге сабақты. Одан білім бола ма? Жаңағы ручка бөліп береді бір қара карандашты бірдеме шірдеме қылып. Сосын бір құрттай шөлмек болды. Соған жаңағы қазандан күйесін ертіп сия қыласың. Құстың қауырсын жаңағы ручка қыласың. Жазасың сөйтіп. Ай, ол күнің қолың қап-қара болып, сол жаңағы бет аузы күйе-күйе болып жүресің сол. Туған жерімді қимайсың ғой. Қалаға барып кіммен танысып, кіммен нетіп жүресің. Бұл жерде бәрін танисың, туып өскен жеріңнің. Осы үйлердің бәрін танимын мысалы. Осы арада қанша халық бар, бәрін де танимын ғой. Ал тона мен Жетібай өзенге барсам, кімге барып, кім танимын мен. Сосын мына осы туған жерді қимай қалдым ғой. Онан басқа балдарым бәрі де новайлап өндіріске кетті. Қыз да кетті, ұл да кетті. Бәрі де кел деп жатыр ғой. Мында кел, өндіріске кел. Мында келіп отырың деп қой. Мен сол мына қасымда қалған балдарымның қасында болайын деп, мен осы мына Шынтаспен мына Бейсенбек екеуінің қасында отырмын ғой. Бұлар бағып жатыр ғой енді. Тілегім сол балдар аман болып, дені сау болып, бала шағаның қызығын керіп жүре берсе деймін. Мен соны, мені сол бала шағамның алдында аман сау алып кетсе, бала шағаның жаман атын көрсетпей, өзімді алып кетсе деймін ғой сразу, картоп қазуға. Балдардың бұл енді өзіне байланысты ғой негізінде. Оқу, тоқу дейтін, иә. Бәрі барып оқып келіп жатыр ғой. Бір тракторист, шопыр болды, зоотехник болды, әйтеуір бәрі де оқып нетті. Менің осы мына қолымдағы балдарым мына оқытушы, ана балам шопыр еді. Қазір бұлардан мектеп, қазір қолымдағы бала келді, мына бала келді, бәрі де мектепте істеп жатыр ғой енді, бәрі де түгел. Бәрі де жақсы, дендері сау. Балдарымның бәрі де дені сау болып, жақсы өсті. Менің әке, менің кіші кенже қызымнан басқасын баққан шешем. Шешем дейтін өте тәртіппен қарайтын еді, балаға жақсы қарайтын еді. Сол баланың, шешемнің тәрбиемен балаларым да, қызым да бәрі де тәрбиелі болды. Сол шешемнің арқасымен. Астанаға бұрын барғаным жоқ. Шақырды, шақырғасын бардық. Самолетпен барып, самолетпен келдік қой. Сыйлыққа 300 мың ақша берді. Иә. О да жақсы ғой әйтеуір соны. Сау болсын, сол сыйлап шақырғанды өзімізге рахмет, үкіметімізге. Бәрі де сол нетіп жатыр ғой енді. Барғасын сыйлап, қуанып нетіп жатыр ғой. Мен балдарыммен бардым бір қатар сонда байлап. Келе келіндерімменен. Содан балдарыңмен жүр деді ғой.